Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Сіздермен дәрігер Дина Мухатай. Бүгін біз аспиринді қалай дұрыс қабылдау керектігі туралы сөйлесеміз. Оны күн сайын ішуге бола ма? Қай уақытта қабылдаған дұрыс? Немен ішу керек? Және қажет болған жағдайда немен алмастыруға болады? Осы сұрақтарды қарастырамыз. Әлем бойынша аспирин тромб түзілуінің алдын алу үшін қолданылады. Бірақ оны қызу көтерілгенде қолдану дұрыс емес. Қызу кезінде ибупрофен немесе қарапайым парацетамол қолданылады, ал аспирин ішілмейді. Егер сіз аспиринді қызуды түсіру немесе бас ауруына ішкен болсаңыз, бұл видеоға лайк қойыңыз. Неге аспирин қауіпті? Аспирин дұрыс қолданылмаса, ол асқазан жарасын, эрозияны және асқазан ішек қан кетуін тудырады. Яғни асқазанға ауыр әсер беретін дәрі. Жақында жүргізілген зерттеулер көрсеткендей, аспиринді күнделікті қабылдау бәріне бірдей қолайлы емес. Себебі қан кету қаупі бар, ал ол өмірге тікелей қауіп төндіреді. Осы кезде сұрақ туындайды: қан кету қаупі жоғары ма, әлде оның пайдасы ма? Белгілі болғандай, таңертең қабылданған бір таблетка ацетилсалицил қышқылы, яғни аспирин, тромбоциттердің белсенділігін шамамен 1 аптаға төмендетеді. Бұл тромбтардың пайда болу қаупін азайтады. Ал тромбтар, өздеріңіз білетіндей, инфаркт пен ишемиялық инсульттің негізгі себептерінің бірі. Онда неде оны күн сайын қабылдау ұсынылады? Себебі біздің ағзамыз күн сайын жаңа тромбоциттер жасап шығарады. Ал кеше ішкен аспирин бүгін пайда болған жаңа тромбоциттерге әсер етпейді. Яғни, кеше ішкен дәрі тек кешегі тромбоциттерге әсер етіп, қанның ұюын баяулатады. Бүгін жаңа тромбоциттер пайда болады, олар қайтадан белсенді жұмыс істейді. Сондықтан аспиринді күн сайын қабылдағанда ғана оның әсері тұрақты сақталады. Әрине, 500 мг аспирин таблеткасы тым үлкен доза. Сондықтан нақты жағдайға байланысты күнделікті 75-100 мг ғана қабылдау ұсынылады. Бұл таблетканың 4-тен 1 бөлігі. Аспиринді ұзақ уақыт қабылдағанда асқынулардан қалай сақтануға болады? Ол үшін жыл сайын асқазан мен 12 елі ішекке эндоскопиялық тексеру жасау, нәжісті жасырын қанға тексеру және жалпы қан анализін тапсыру қажет. Бұл зерттеулер асқазан ішек жолындағы асқынуларды дер кезінде анықтауға жеткілікті. Көптеген адамдар сұрайды: ұзақ уақыт қабылдау үшін кардиомагнил немесе тромбаз жақсы ма деп? Бұл препараттарда қорғаныштық қабықша мен магний тұздары бар. Өз кезегінде магний тұздары асқазанның шырышты қабатын белгілі бір деңгейде аздап қорғайды. Ал арнайы қорғаныш қабықша таблетканың асқазанда емес, ішекте еруіне көмектеседі. Яғни асқазанға тікелей әсерін азайтады. Бір жағынан бұл препараттар асқазанға аздап жұмсақтау әсер етеді. Ал аспирин ішке түскеннен кейін қанға өтеді. Содан соң ол тек қанды сұйылтып қоймай, асқазанның өзін қорғап тұратын заттардың жұмысын әлсіретеді. Яғни, асқазанның ішінде табиғи қорғаныс қабаты бар. Ол асқазанды қышқылдан қорғайды. Аспирин сол қорғанысты әлсіретіп жібереді. Дегенмен, қандай формада қабылданса да, асқазан жарасының даму қаупі шамамен бірдей болып келеді. Сол себепті аспирин ішкенде асқазанды қорғау үшін омепразол, пантопразол сияқты дәрілерді қосады. Күнделікті қабылдау үшін аспириннің 4-тен 1 бөлігін ұнтақтап, кемінде жарты стақан сумен ішу жеткілікті. Ал оны таңертеңгі кофемен бірге ішу дұрыс емес. Қай аспиринді таңдау керек? Оның жай, арзан түрі және қорғаныш қабықшасы бар түрі бар. Қорғаныш қабықшасы бар аспирин асқазанда емес, ішекте еріді, яғни асқазанға сәл жұмсағырақ әсер етеді. Ал қарапайым арзан аспирин тез еріді, асқазанға тікелей әсер етеді. Сондықтан ол күнделікті профилактика үшін ұсынылмайды. Ұзақ уақыт ішетін, жүрекке арналған дәрі ретінде жарамайды. Жай аспирин көбіне жедел жағдайларда, мысалы, инфаркт кезінде шұғыл түрде тағайындалады. Яғни бұл жедел көмек болып табылады. Кейбір адамдар: егер аспиринді тоқтатсақ не болады деп сұрайды. Егер оны дәрігер рұқсат етпей тұрып тоқтатса, қан қоюланып, нәтижесінде қанның ұйып қалу қаупі артады. Нәтижесінде жүрек ұстамасы, яғни инфаркт, инсульт, тамырдың бітелуі сияқты қауіпті жағдайлардың пайда болу қаупі көбейеді. Әсіресе, бұрын инфаркт болған адамдарда немесе жүрек тамырына стент қойылғандарда аспиринді өз бетінше тоқтату өте қауіпті.
Аспиринге төзбеушілік болса, оны клопидогрел препаратымен алмастыруға болады. Бірақ ол көбінесе төменгі аяқ артерияларының атеросклерозы немесе инсульт өткерген науқастарға ұсынылады. Көп жағдайда клопидогрел аспиринмен бірге қолданылады. Әсіресе миокард инфаркті немесе тұрақсыз стенокардия кезінде. Жаз мезгілі келгенде көптеген адамдар қан қоюланады деп ойлап аспирин қабылдай бастайды. Шын мәнінде, мұндай жағдайда аспиринді қабылдау қажеттілігін міндетті түрде дәрігермен кеңесу керек. Ол тек атеросклерозы бар және күніне кемінде 4 сағат ыстықта жүретін адамдарға ұсынылады. Себебі ұзақ ыстықта адам көп терлейді, ағзада су азаяды. Сол кезде қан қоюланады. Және мұндай кезде көп мөлшерде су ішу өте маңызды. Бүгінгі берілген ақпарат сіздерге пайдалы болса, каналға жазылып алыңыздар. Алдағы уақытта көптеген пайдалы ақпараттармен бөлісетін боламын. Дендеріңіз сау болсын, келесі кездескенше.